Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті табиғат қорғау инспекторларының көлігіне браконьерлер оғатып, өртеп жіберді деген ақпараттың шындыққа жанаспайтындығын айтып, мәлімдеме жасады. Еске сала кетсек, кеше Ақбөкен қорығында инспекторлардың көлігіне заңсыз анаулаушылар шабуыл жасағандығы жөнінде хабар тараған еді. Енді жалған ақпарат таратушылар жауапқа тартылуы мүмкін. Әлеуметтік желіде пайда болған мына әуесқой бейне жазба аз уақыт ішінде көпшілікке тарап кетті. Жазба авторы Ұлытау ауданында заңсыз анаулаушылар инспекторлардың көлігіне оғатып, кейін өртеп жібергендігін мәлімдеген еді. Артынша Ақбөкен қорығының директоры мәселенің мән-жайын анықтау үшін полицияға арыз жазған болатын. Просто физически не успели ее выдернуть из машины. Көліктің ішіндегі бейне жазу камерасын қалыпқа келтіру мүмкін емес, сондықтан көлікке оғы атылғанын, атылмағанын анықтау қиынға соғып тұр. Полиция бөліміне арыз түсірдік, олар барлығын тексереді. Іске кіріскен Ұлытау аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері отқа оранған көлікте болған 5 азаматты полиция бөліміне жеткізді. Тергеу барысында көлік жүргізуші мен жолаушылар 6 маусым күні кешкі 18:00 шамасында жазық даладан қозғалып бара жатқан көліктен көтерілген шанды байқап, заңсыз анаулаушылар деген күдікпен арттарына түскендіктерін мәлімдеген. Ал УАЗ Патриот маркалы қорық көлігі жиналған құрғақ шөптің тұтануынан өртенгендігін айтқан. Яғни оғату және шабуыл жасау фактісі орын алмаған. Қазіргі уақытта тәртіп сақшылары шындыққа жанаспайтын ақпарат таратқан тұлғаларды жауапқа тарту мәселесін қарастыруда. Ақбөкен қоғамдық қорының машинасына ешкім оғатпаған және ешқандай от қоймаған. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері жалған ақпарат таратқан азаматтарды жауапкершілікке тарту бойынша мәселесі қаралуда. Сондай-ақ полиция қызметкерлері жалған ақпарат таратқан азаматтарды заңмен қудаланатынын ескертеді.